Сәлем, достар, бүгін бізде мен, Елнұр, және де бүгін біз әрине Майнкрафтты выживать ететін боламыз, достар. Достар, және де маған лайк басып, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Ал біз сонда видеомызды бастайық, достар. Ал достар, мен бір мир скачать еткен едім. Мына не? Қар жерді тап болдық, бірақ та бізге достар керегі. Қояйық кетер, қояйық кетсін, маған түсіңдер, иә. Достар, мен өзі бай болып не істесе болады, достар. Мынаның ішінде ауыл тұр, достар. Осыны кішірек ауыл сияқты ғой, иә. Достар, осы менің үйім болады. Күшті, күшті, достар, осы менің үйім болсын да. Мә, достар, қазір не сундук бар ма, өзі көрейік, достар. Қазір, достар, не көріндік. Сундук бар ма мына жақта? Сундук жоқ екен, достар, сундук. Не, мә, достар, мынаны қарасаңдаршы, мына жақтан шомылуға болады ғой. Достар, мен ағашты кесем бе деп ойлағанмын, сындырамын ба деп ойлағанмын, бірақ та олай істемейді екен. Мына жақтан не жоқ қой, сундук, сундук. Мына жақ өзі бай, мына жақтан кедей ауыл сияқты ғой өзі, иә, достар. Иә, ана жақта енді бір нәрсе болуы тиіс, достар. Достар, мен таптым. О, мынау маған керек осы, достар. О, қылыш бар және де. Ой, қазір сындыра салайық. Бізге де сундук керек болады. Ладно, кеттік, достар. Үйлер тұрғызып бастайық. Достар, қазір достар, осы лавадан бір нәрсе алып, андай нелер шығары, нелер шыға ерекше, достар. Жақын шыға алмай қалдым. Шыға алмай қалдым, достар, мына жақтан. Мына жақта екен ғой. Мә, достар, мына дәу ауыл ғой. Иә. Үйлері де күшті екен, достар, иә. Достар, ана жақта деген ана қарлы ауыл бар сияқты, иә. Үйдің ішінде түк жоқ сияқты, достар. Кровать кәне. Әне түк жоқ екен, достар. Кәне, жете не сатады екен көрейік. Достар, не шықсын? Достар, мына сатпайтын сияқты ғой мына житель. Мә, достар, мен өзім үйімді жоғалтып болдым. Бағана мынау менің үйім деп жүрген едім. Достар, достар, болды, мына үйлердің барлығы менікі бола салсын дедім. О, Тереза! Не сатасың, қазір көрейік. Мә, барлығын неге сатады екенсің ғой. Мына үйдің ішіне кеттік пе, достар? А, кірдік, иә, ана үйдің ішіне түк жоқ болып шықты. Мына үйлеріне кіріп кетті, достар. Уже. Кеттім мен өзім үйіме. Ай, достар, ауыртып алдым. Мына жаққа кірдік пе? Ой, мына жағанақ жер ме өзі? Достар, осы мынандай жерлер көп сияқты ғой, ә? Достар, Келесі ауылды кейін тамашалаймыз. Төре мен кроватымнан. Мен ұйықтайық, достар. Достар, кеткен ауылды аралай берейік. Достар, өзіме ана киімдерімді киіп алайық ба? Достар, күте тұр. Күте тұр, мына басқа заттарын тастап кетейін, әсіресе өліп қалсам, таба алмай қаламын. Қайда тастасам екен? Не болатын сияқты. Сосын терезе, инструменттерді тастай салайық. Сосын кейін мына терезе, сосын кейін мыналарды тастаймыз. Сол қалқандар бізге керек, лука керек, біздің күшімізді көбейту үшін. Әкемет. Болды, достар, кеттік. Достар, және де маған қалқан жасау керек, қалқан. Ол үшін мына деревені кішкене аламыз. Достар, осы жететін шығар, иә? Берісті жасамай ақ қоямын, достар. Берісті мен не табылатын шығар деп ойлаймын. Осы жетеді деп ойлаймын мына ағаштар. Берісті керек. Және де маған Сәлем, қалайсың, Железа? Сенің бір сін шығаруға келдім, достар. Қазақша. Мә, достар, мен ана қыз теріп қоятын келіп тұр, бірақ та достар, маған. Достар, қайтадан үстіне шығып алып, оны ұру керек қой бізге. О, жетпейді, қайда қаштың? Ту, достар, бекер кестеппіз. Мына достар, бәрін енді бір ой бар, бірақ мен оған қиын достар. Мына железені тұрамыз да сразу көтеріліп кетеміз. Қашамыз. Oh no, oh no, oh no. Oh no, достар, әне өліп қаламыз дедім. Тоқта, тоқта, қаштым, қаштым, қаштым. Көмек. Маған келе жатыр ма анау? Қарама, қарама. Еш шықпады, қарама. Достар, бірақ ана менің киім қосып қалды. Достар, достар, ана жақтан қатып жібереміз бе? Тоқта. Қаш, қаш. Алдаймыз, алдаймыз, алдаймыз. Былай, былай. Қазір жақтан шықпасын, достар. Алдап, алдап жүрмін, алдап, алдап. Давай, давай, шық. Oh no, oh no, oh no, достар! Жоқ! Өлдік, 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 өлдік. Мен түскенім өкініп тұрмын. Және де секіру. Қайда секіру алып келесі. Достар, мен үйіме тықыламын. Кеттім, кеттім, үйіме тығылу керек маған. Әйтпесе ана железімен өлтіріп тастайды. Достар, аман қалдым. Оны өлтіру өте қиын екен, иә? Қазір достар төбеге шығып оның бұтысын шығарамыз. Кейкімді сейкімді. Қайдасың, Железе? Oh no, қалай? Қалай? Өлді, ақымақ Железе. Қазір қалған жасап аламыз, достар, өзімізге. Ой, ол үшін бізге Верстак керек. Мына үйде верстак бар ма? А, мына үйде жоқ, мен тағы көрдім. Кеттік, кеттік, кеттік. Достар, мен ана үй, ана жаққа барғым келген. Осыдан бұрын. Осы жақ маған күшті сияқты көрінген, достар. Кеттік, ана жаққа барайық. Мына жақта үй бар ма, не, достар? Ол кейін көреміз, достар. Мына біз мына үйдің ішіне де кірген жоқпыз. Ішінде бәлкім күшті күшті заттар бар шығар. Достар, мына үйдің достар, келесі сындырып алып алайық та. Бұл да бізге керек болады. Егер бір дизель ана неге айналып кетсе, бірақ мен дизель жетеді ғой. Сосын мен астын көруді ұмытып кеттім. Қазір астын көреміз. Мә, түк жоқ, факел, факел. Маған факелдің керегі жоқ. Тек шахтаға барғанда ғана керек болады. Үйдің ішіне кеттік, мына үйдің ішін көрейік. Вай, достар. Не алмаз еді? Алдым, тауық. О, сундук, сундук, сундук. Достар, осы кәне не нан кәне. Бірақ нан да пайда болады, достар. Жақсы, қазір қарным ашып тұрған жоқ. Вай, достар. Достар, ана қыз сияқты қыз. Кеттік, кеттік, достар, кеттік, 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 кеттік. Достар, мына жақта ауыл бар ма көрейік. Достар, мына жақта әйтеуір ауыл жоқ сияқты. Ауыл табу үшін көп уақыт кетеді. Әйтеуір өзің жеріңді жоғалтып аласың, достар. Достар, менде 15 қана пайыз қалды телефонымнан. Ой, достар, мына жақта қандай қарлар күшті екен. Достар, мен не істерімді білмей жүрмін ғой қазірше. Майнкрафтты қалай выживать ететінімді ұмытып қалыппын, достар. Бірақ та бұрында өйтіп бұрын ше ана Мерей деген басқа достарым Майнкрафт ойнаған, достар, сол кезде күшті выживать еткенбіз. Алмасты табатынбыз. Мына секіруге бола ма? Секіруге болмайды сияқты. Достар, өзіміз верстак жасай салайық қой. Верстак. Өзімізге. Және достар, бізге қасқырлар керек, күшіктер керек. Бірақ мен оларды асырап алғым келмейді, достар. Асырап. Өйткені достар, шахта бар ма не? А, мына жақта шыға алмайсың. Абайлап жүру керек ана жақтан, достар. Өзіміз қазір верстак жасаймыз. Жасалынды, достар. Қандай? Үшеу жетпей тұр екен осыны жасауға, бірақ та бізге қалқан керек, қалқан. Ой, спокойно, қазір жасап беремін. Верстаксыз да жасай аламыз. Жасаймыз қазір, достар. Қайда? Оле, достар. Достар, осы. Достар, екі жасай салайық. Болды, достар, мен деген күшті прототип енді. Достар, осымен видеомызды аяқтайтын лайк басып тіркеліп кетіңіздер. Келесі видеода жүздескенше және де достар. Достар, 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 Ал біз осымен видеомызды аяқтаймыз. Сіздермен болған мен, әрине, Минут, және де сау болыңыздар.